Жалпы биылғы жыл Қазақ хандығының 550 жылдығы екен барымызға белгілі. Үлкен шара ретінде мемлекеттік деңгейде аталып өтілмекші. Соған байланысты жалпы бұл біздің Қазақ мемлекеттігінің 550 жылдығы Қазақ ұлтының саяси тарихи аренаға шығуымен өте тығыз байланысты. Дегенмен де бұл Қазақ хандығының 550 жылдығы емес, жалпы оның тарихымыздың терең екені барлығымызға белгілі. Тек 550 жылдың аясына шектеп қоймай, одан да түбегейлі ары қарай кетуіміз керек. Мәселе айтатын болса, ғұндар, сақтар ол барлығымызға белгілі. Содан кейін түрік қағанаты кезеңі, сосын Қарахан, Алтын Орда кезеңі, бұлардың барлығы, бұл кезеңнің барлығы Қазақ хандығына, Қазақ халқына ортақ. Және де тілші ретінде, яғни сол кездегі мұраларды зерттеу өте маңызды болып табылады. Мәселен айтатын болса, Орхон Еси жазба ескерткіштерін, және де ол қазіргі таңда, қазіргі жаңа лингвистикалық көзқарастар негізінде зерттеу өте маңызды. Мәселен алып қарайтын болса, Қараханин заманында жазылған Диуани Лұғат үйттүрік, Махмұд Қашқаридің Диуани Лұғат үйттүрік сөздігі. Ең бірінші түрік сөздігі. Сол сөздікті ашып қарайтын болсақ, ол жерде көптеген әлем өркениетіне, түрік халқының әлем өркениетіне қосқан үлесін көруге болады. Ол жерде мысалға көзілдірік деген сөз бар. Және де мысалы Қашқаридің алғаш Орта Азия картасы жасаған білеміз. Ол жерде мысалы жердің дөңгелек екенін көрсетілген 11-ші ғасырда. Ал былай алып қарасақ 17-ші ғасырда ғылымда Коперник айтады мысалы. Сол сынды мысалға көптеген мұралар әлі зерттелмей жатыр. Бертін келе ол Шағатай жазумен жазылған қаншама мұраларымыз бар. Мәмлүк қыпшақтарының жазған мұралары бар. Ол мұралардың барлығын зерделеу қазіргі жас ғалымдардың ғалымдарға міндет болып табылады. Және де Қазақ ханның 550 жылдығы ол жалпы біздің ақпараттық технология үстемдігі жаһандану заманында бәсекеге қабілетті мемлекеттігімізді көрсетеді. Мемлекеттігіміздің, бірлігіміздің, ынтымақтығымыздың, беріктігіміздің үлгісі ретінде, яғни 550 жылдықты мерейтой ретінде атап өтуіміз керек. Әрине бұл үлкен шара өтпекші, яғни іске сәт деп айтамыз. Және де үлкен дәрежеде аталып өтетініне сенеміз.